Ауру жүрек ақырын соғады жай. Ауру жүрек ақырын соғады жай, шаршап қалған кеудемде тулай алмай. Кейде ыстық қан басып кетеді оны, дөңбекшіген түндерде тулай алмай. Қараңғы саңырау қайғы ойды жеңген, еркелік пен достықты ауру көрген. Ақылы жоқ, ары жоқ шуылдақты күнде көріп, тұл бойы жиіркенген. Тіріліп өткен күнді тағы шөлдеп, осы күнді күнде емес қарғап міндеп. Кейде тілеп бақ пенен тағы тыныштық, кейде қайғы азапты тағы да іздеп. Кейде ойлайды жылауға қайғы зарын, тынышсыз күнде ойлаған дерттің бәрін. Кейде онысын жасырар жұрттан ұрлап, кетірер деп мазақтап беттің арын. Ауру жүрек ақырын соғады жай, өз дертін тығып ішке білдіре алмай. Кейде ыстық тағы да қан басады, кейде бір сәт тын шығар үн шығармай. Өлең деген әр сөздің ұнасымы, сөз қосарлық орайлы жарасымы. Сөзі тәтті, мағынасы түзу келсе, оған кімнің ұнасар таласуы? Қарны тоқ қасанадан ұқпас сөзді, сөзді ұғар көкірегі болса көзді. Қадірін жақсы сөздің білер жанға, таппай айтпа аған да айтар кезді. Сый дәметпе берсе алма еш адамнан, нең кетеді жақсы өлең сөз айтқаннан. Сүйенерлік адамды құрмет қыл, аулақ бол әнін сатып нәрсе алғаннан. Көп топта сөз танырлық кісі де аз-ақ, ондай жерде сөз айтып болма мазақ. Біреуі олай, біреуі бұлай түсініп, түгел сөзді тыңдауға жоқ қой қазақ. Шортанбай Дулат пенен Бұқар жырау, өлеңі бірі жамау, бірі құрау. Әттең дүние-ай, сөз танырлық кісі болса, кемшілігі әр жерде-ақ көрініп тұр-ау. Әуелде бір суық мұз ақыл зерек, жылытқан тұла бойды ыстық жүрек. Тоқтаулылық, біркелкі шыдамдылық, бұл қайратта болады, білсең керек. Ақыл, қайрат, жүректі бірдей ұста, сонда толық боласың елден бөлек. Жеке-жеке біреуі жарытпайды, жолда жоқ, жарыместі жақсы демек. Ақылда, ашуда жоқ, күлкіде жоқ, қайнап тулап бір жүрек қылады әлек. Біреуінің күні жоқ, біреуінсіз, ғылым сол, үшеуінің жолын білмек. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын біле тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім. Бұл махрұм қалмағыма жазалы. Қолымды дөп сермесем өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген, баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге біл деп бердім, қызмет қылсын шен алсын деп бермедім. Өзім деп басқа шауып төскерледім, қазаққа қара сөзге дес бермедім. Еңбегіңді білерлік еш адам жоқ, түбінде тыныш жүрегіңді теріс көрмедім.